сәуір болмай тәуір болмай дейді халық даналығы. Көгеріп көктеген, жаңарған дүние қуанышын сыйласын. Мен Әйгерім Дауылбай сіздермен азық-түлік саласындағы ең соңғы жаңалықтармен бөлсем. Сонымен Асарқаудан бүгін көретіндеріңіз. Қант қызылшасының алқабы өсуде. Өңдеу мәселесі қашан оңалмақ? Нәтижелі жұмыс өнімді еңбек. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының басым бағыты. Цифрлық технологиямен өсірілген қызанақтар пайдалы ма? Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Сандық технологиялар қарыштап дамыған заманда консерваторлық саналатын ауыл шаруашылығы саласы үшінде жедел ақпарат, соны мәліметтер даму көшінен қалмау үшін ауадай қажет. Әріптесім Дәнеш Асқарбек сіздермен аграрлық саланың ең маңызды жаңалықтарымен бөліседі. Рахмет Әйгерім. Армысыздар. Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, биылғы көктемгі науқанда күні бүгінге дейін 180 мың гектар егіс алқабының 40%-дан астамына дәнді дақыл себілген. Өз кезегінде ақыштың ауыл шаруашылығы министрлігі үстіміздегі жылы Қазақстан 14,8 миллион тоннаға дейін астық жинайды деп болжауда. Сәйкесінше, қазақстандық бидай экспортының болжамды көрсеткіші 8 миллион тоннаға дейін өскен. Ал көршіміз Ресей керісінше биыл астықтың түсімі 15%-ға, ал қант қызылшасының түсімі 24%-ға кем болады деп болжап отыр. Мамандар бұған бірінші кезекте биылғы орайының нашарлығы себепші дейді. Биыл еліміздің шетелге сатылатын өсімдік майының көлемі былтырғы көрсеткіштен 2 есеге ұлғайған. Кедендік бақылау комитетінің дерегінше 2017 жылдың қыркүйегі мен 2018 жылдың ақпан айының аралығында май экспорты рекордтық 74 мың тоннаға жеткен. Еліміз негізінен күнбағыс және зығыр майларын экспорттайды. Негізгі сатып алушылар Қытай мен Өзбекстан. Үстіміздегі жылдың алғашқы үш айында Қазақстандағы ет өндірісі 15,5%-ға өсті. Қаңтар мен наурыз айларында 63,631 тонна ет өндірілген. Одан бөлек сүт, ұн, нан, жарма өндіруде былтырғы жылмен салыстырғанда жақсы өсім көрсетіп отыр. Ресейдің ауыл шаруашылығы министрлігі шетелден құрғақ сүт әкелуге тыйым салуды ойластыруда. Министрлік жергілікті өнім өндірушілерді қолдау үшін ірімшік өндірісінде құрғақ сүт пайдалануға тыйым салу керек деп санайды. Сонымен бірге сүт өнімдеріне қатысты техникалық талаптарға өсімдік майларын қолдануға тыйым салуды енгізу жоспарлануда. Ресейдің ауыл шаруашылығы министрі Александр Ткачевтің дерегінше, былтыр елге 150 мың тонна ірімшік тектес өнімнің келуінің кесірінен ресейлік өнім өндірушілер 1,5 миллион тонна шикісітті сата алмай рәсуа қылған. Былтыр ел үкіметі қант өндірісіндегі мемлекеттік қолдаудың жаңа тетіктерін қолданып көрген еді. Қант қызылшасын өндіретін шаруаларға шикізаттың әр тоннасына 17 мың теңгеден, тыңайтқышпен гербицид қолданған фермерлерге олардың құнының 50%-на тең субсидия берген болатын. Мақсат қант қызылшасының алқабын жылдан жылға ұлғайту. Дегенмен нарықтағы импорттық өнімнің басымдығы отандық өнім өндірушілер мен өңдеушілердің ілгері басып өндіріп көкжиегін кеңейтуіне әлі кедергі келтіруде. Бұл мәселені егжей-тегжей зерттеген Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрлігі бұл салада түбегейлі бетбұрыс жасауға әрекеттенуде. Қант қызылшасы мен қант өндірісіндегі түйткілдерді шешу жолында қандай өзгерістер болатыны туралы тілшіміз Мәриям Бейсенқызы әңгімелейді. Алматы қаласының тұрғыны Кенжегүл Әбішева орталық базарда азық-түлік сатады. Мұнда 10 шай қанттан бастап күнделікті ішіп жейтін азықтың басқа да түрін табуға болады. Сатушының сөзіне қарағанда жыл 12 ай қантқа деген сұраныс еш үзілмейді. Мен осы көк базарда 15 жылдан бері жұмыс жасаймын. Қант жақсы өтеді. Күніне 2 қап, 3 қап қант сатамыз. Қазақстанның өнімі, басқа ұлттың, Россияда неден келіп жатады қанттар. Бірақ бәрі өзіміздің Қазақстанның өніміне жетпейді.
Қазақстан халқы жылына 500 мың тонна қант жейтін көрінеді. Оның орташа бағасын шамамен 200 теңгеден есептегеннің өзінде қант нарығының құны шамамен 100 миллиард теңгені құрайды. Алайда осындай қыруар қаржыны отандық кәсіпкерлер түсініксіз себептермен меңгере алмай отыр. Себебі базарда сатылып жатқан өнімнің небәрі 7-8 пайызы ғана отандық өнім. Россиядан келет белорусский қанттар. Жоқта аламыз енді, амал жоқ, қымбат болса да алып сатамыз. Шет жақтықы 10%-ға бәрібір қымбат болады. Өзіміздікі де былайынша қымбат қанттар. Біз өзіміз 190-нан 200-ден аламыз. 10% қоямыз үстіне. Сарапшылардың айтуынша, қайта өңдейтін кәсіпорындарды жандандыру, оларды шикізатпен қамту, ішкі нарықта отандық өнімді ұлғайту саясатын жолға қойылғалы, ішкі нарықтағы отандық өнімнің үлесі 12%-ға дейін артқан. Алайда оның небәрі 7% ғана жергілікті қант қызылшасына тиесілі, қалған 5% импорттық шикізаттан алынған. 2017 жылы жалпы қанттың өндіріс көлемі 457 мың тоннаны құрады. Оның ішіндегі 36 мың тоннасы отандық шикізаттан өндірілген өнім болып есептелінеді. Ол жалпы біздің қазақстандық шикізаттың 7%-ін құрайды. Сырттан жеткізілетін қант тасымалына берілетін жеңілдік осы саланың дамуына кедергі келтіруде. Бұл туралы жуырда Ауыл шаруашылығы министрлігінің жиынында айтылды. 2009 жылы кеден одағы құрыла бастаған кезде біздің елге жеткізілетін қант үшін жеңілдік енгізілген еді. Бұл жеңілдік жұмыс істеп тұрғанымен бізде қант өндірісіне кері әсер етті. Осы уақыт аралығында Ресей мен Беларусь қант өндірісін 2 есеге арттырды. Егер біз оларға берілген жеңілдікті алып тастамасақ, өзіміз қант өндірісін мүлде жоғалтып аламыз. Көршілеріміз бізді қантпен көміп тастайды. Бір 1993 жылдарға дейін Қазақстан 80 мың гектарға қызылша егіп келсе, 2012 жылдары қант қызылшасының егіс көлемі 1200 гектарға дейін төмендеп кеткен еді. Елдегі қант өндірісіне мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп басымдық берілді. Нәтижесінде егіс көлемі биыл 21 мың гектарға жетіп отыр. Біздің ендігі мақсатымыз 2021 жылға қарай Қазақстанда қант қызылшасы егістігінің көлемін 32 мың гектарға көбейту керек болады. Сонда сол 32 мың гектарға көбейткенде 400 центнерден өнім алатын болсақ, біз жылына сол жылы 130 мың тонна қант өндіреді екеміз қызылша қантын. Бұл дегеніңіз Қазақстанның осы қантқа деген сұранысының 25% қамтиды. Елдегі қант өндірісіне мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп басымдық беріліп отыр. Өйткені шикізат базасын қалыптастырып алмайынша импортқа тәуелділікті жою мүмкін емес. Үкіметтің қолдауы қант қызылшасын өсіруге ынталы фермерлердің санының көбеюіне ықпал еткен. Қант қызылшасының шикі түбірін сатып алу мөлшері тоннасына 17 мың теңге болды. Тыңайтқыштар мен гербицидтерге 50% субсидиялар беріледі. Бұл қант қызылшасын өндіруге деген құлшынысты арттыруы тиіс. Шикізат қоры қажетті деңгейге көтерілген соң мемлекет қант қызылшасын өңдеу саласына ден қоймақ. Бұл енді өз алдына жеке мәселе. Сәлден соң цифрлық технологиялар мен қызанақ қияр өсірудің пайдасы туралы әңгімелейміз. Ал дәл қазір нәтижелі жұмыс бағдарламасымен өнімді еңбек етіп жатқан ақмолалық фермердің тыныс тіршілігімен танысасыз. Ақмола облысы Шортанды ауданы Бозайғыр ауылының тұрғыны Дамир Сәрсенбеков саналы ғұмырын агросекторға арнаған. Ауылда жұмыс табу қиын, сондықтан күнкөрісі мал бағумен тығыз байланысты.
Күні бүгінгі дейін төрт түлікті түгел өргізген фермердің елігінде қазір ұсақ мал көп. 220 бас саулық қой бар. Сиыр 50-ге жетсе, жылқы 60-тан асады. Мал бағудың көшпелі түрін ұстанған кәсіпкер басын бағытқа айналған мал бордақлау үшін жеңілдетілген несие алыпты. Ауыл шаруашылығы кооперативінің атынан әрі қарай өсіру үшін өтініш бердік. Ауыл шаруашылығын қаржы қолдау қорының береке бағдарламасы бойынша жалпы кооперативке 40 миллион теңге бөлінді. Ал мен соның мүшесі ретінде 4 миллион теңге алып, 22 бас сиыр сатып алдым. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры секілді сенімді инвестор әріптестен фермер малға ғана емес, жем-шөпке де қаржылған. Сол құнарлы әрі мол мал азығының арқасында байлаудағы бұқалар күніне бір келіге дейін салмақ қосады. Ет Астананың сауда орындарына жөнелтіледі. Шаруа осындай мүмкіндіктерге мұрындық болған ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына дән риза. Мы сами как бы график составляли. Несиені өтеу кестесін өзіміз құрамыз. Өте ыңғайлы. Жемшептенде тарсылық жоқ. Кооператив ретінде мал азығын өзіміз дайындаймыз. Әзірге бәрі жақсы, ешқандай қиыншылық жоқ. Бордақының бабын тапқан жеке кәсіпкер бүгінгі дейін 2 тонна ет өндірген. Болашақта бұл көлем әлі де өсе түседі. Себебі қазір етті мол беретін асыл тұқымды ірі қара өсірмек. Бұған ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры да қолынан келгенше көмегін көрсетуге дайын. Былтыр нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша Ақмола облысындағы шаруаларға 1 миллиард 332 миллион теңге бөлген екен. 2017 жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры Ақмола филиалы нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 375 жобаны, яғни 1 миллиард 331 миллион теңгеге қаржыландырды. Оның ішінде мал шаруашылығына 298 жобаға, яғни аталған суман 979 миллион теңгесін құрайды. Етпен бірге фермер сүт өндіруді де қолға алған. Бірақ әзірге сүт тек ішкі қажеттіліктен аспай отыр. Дегенмен бұлда шешімі жоқ түйін емес. Мол сүт сауу үшін ең әуелі малдың жемшөбін жеткілікті мөлшерде жиып алмақ. Сол себепті биылдан бастап 300 гектарға арпа, 50 гектарға сұлы мен көп жылдық шөп егуді жоспарға енгізген. Тағы да несие алуға өтініш бердік. Бүгінге дейін мал бордақылау алсақ, енді малды өсіруге аламыз. 50 бас қазақтың асыл тұқымды ақбасы құнажын алмақпыз. Біз ет пен сүт бағытын қатар ұстаймыз. Болашақта мал сою пунктін салмақшымыз. Әзірге Дамир Серігұлының қожалығында бір адам ғана жұмыс істейді. Несие алса, тағы 2 жан нәпақасын айырмақ. Ал ең бастысы, жарты жыл ішінде кәсіпкер ет өндіруден 700 мың теңге таза табыс тапқан. Демек, тәуелсіз елдегі сәтті реформа, тиімді несие, сауатты шешім, ауыл шаруашылығын қысқа мерзімде экономиканың ықпалды саласына, ал тауар өндірушілерді ең әлеуетті ойыншысына айналдырмақ. Еліміздің ауыл шаруашылығындағы басты тренд өндірісті цифрландыру. Бұл бірінші кезекте өндірісті басқаруды оңтайландыру, өнімділікті арттыру, шығынды азайту, соны есебінен түпкі өнімнің өзіндік құнын төмендету деген сөз. Алақанда Жапонияның 127 миллион тұрғынын ауыл шаруашылығындағы небәрі 2 миллионнан сәл асатын адам асырайды. Елімізде де жаңа технологиялардың мүмкіндігін сарқа пайдалануға әрекеттеніп жатқан аграрлық өндіріс орындары пайда болды. Сондай шаруашылықтың бірі Алматы қаласында орналасқан жылыжай. Әріптесім Дархан Кәрім инновациялық үлгідегі жылыжайдың қалай жұмыс істейтінін, цифрлық технологиялардың әлеуетін қаншалықты зор екенін көзімен көріп қайтқан еді. Бүгінде Қазақстанда 100-ден астам ірі жылыжай бар. Бірақ бұл ішкі нарықты жыл бойы балғын көкөніспен қамтамасыз етуге жетпейді. Алматының іргесіндегі аумағы 17 гектар болатын мына инновациялық жылыжай дәл осы мақсатта 2 жыл бұрын ашылған еді. Жылына 7 мың тонна қияр мен қызанақ өндіреді. Былтырғы жылы 4 мың тонна қияр, 3 мың тонна қызанақ өндірді. Тамат.
30% көлеміндегі өнімді біз осы қалаға береміз. Қаламен құрылған өзіміздің меморандум бар. Осы 2016 жылы. Биыл 7,5 мың тонна аламыз деп жоспарлап отырмыз. Оның жәрдегі 4 мың тоннасы қияр болады, 3,5 мың тоннасы қызанақ болады. Мемлекеттің қолдауымен бой көтерген су жаңа жылжай сандық технологиямен жұмыс істейтін. Әрі агроөнеркәсіптік кешенде IT шешімдердің әлеуетін кеңінен қолданатын жоба деуге болады. Аз көлем субстратты және қосымша жарықтандыру технологиясы бар жылжай кешенін жабық грунтта көкөніс өсірудің әлемдік көшбасшы саналатын Голландия елінің мамандары жобалаған. Енді толықтай автоматтандырылған кешеннің бір қатар технологиясына тоқталайық. Ең әуелгісі ішкі температураны реттеп отыратын тұмандату тәсілі. Өз алдымызға жеке метеостанциямыз бар. Сыртқы жәндегі ішкі температураларды бақылап отыратын. Және де бұл енді күн көзі болмай қалған кезде, тұманды күндер болған кезде. Бұның ішінде өзінің қосымша жарықтандыратын лампылары бар. Әр лампының өзі 1000 ватт. Жылжайдың 7-ші буыны жататын кешендегі екінші инновациялық тәсіл тамызғыш арқылы әр түпті тамшылатты суаруды сенсормен қадағалау. Автомат сағат сайын әрбір көшетке 100 мл су береді. Әрі пайдаланылған суды тазарту жүйесі де қарастырылған. Соның арқасында судың шығыны 40%-ға дейін өндіреді. Бұл жерде біз бұны қайтадан рециркуляцияға жинап алып, бактарға оны қайтадан обработка жасап, сол удобрениесімен салған қоректендіргіш заттармен қайтадан алып келіп теплица қайтадан пайдаланамыз. Мұнда қиярдың 2 түрі, қызанақтың 3 түрі, баялды және тәтті бұрыштың 3 түрі өсіріледі. Барлығы ылғал сақтағыш және тамырдың өсуіне мүмкіндік беретін минерал мақтасына егілген. Өсімдікті субстрат қотырғызу талай аурудың жолын кеседі. Әрі пестицид, улы химикат қолданбай, тек энтомофаг сияқты биологиялық препараттар ғана пайдаланады. Олардың мөлшерімен беру уақытында компьютер қадағалайды. Мұнда өсірілген өнімдердің барлығы экологиялық таза өнім есептеледі. Ал химикатпен өңдеу жылжайдағы бүкіл өсімдіктерді жинап алған соң жазаға жүзеге асырылады. Ал табиғи түрде тозаңдандыру үшін Бельгияден әкелінген арнайы мынадай араларды пайдаланады екен. Инновациялық тәсілдердің тағы бірі тұқым себетін автоматты машина. Қорап жасайтын автоматтандырылған итальяндық желінде сандық технологияның жемісі деуге болады. Ал электр қуаты немесе газ болмай қалса, дизель отынымен жұмыс істейтін қосымша генераторлар конвейердің тоқтауына жол бермейді. Мұның барлығы өндіріс автоматтандырудың жетістіктері. Одан да басқа бізде бәрі теплицаның жүрегі дейді ғой, климат компьютерде бүкіл программаларды дұрыстап қойғамыз. Жаңағындай отопление бар, трубалардың таңертеңгілікте мысалы влажность көп тұрмас үшін, раса болмас үшін өсімдіктерде труба ростының температурасын көтереміз. Ол да бәрі автоматты түрде алдын ала беріліп қойған показательдер. Құрылымы толықтай шынынан тұратын жылжайдың 60% алюминий, қалған металдар коррозияға қарсы мырышпен қапталған. Ауа айналымы жақсы болу үшін жылжайдың биіктігі 7 метр қылып жасалған. Бұған қоса дақыл түсімін 30% арттыратын қосымша көмір қышқыл газ да береді. Жылжайдағы сандық технологиялар өндірістік шығынды азайтуға, өнімнің құнын төмендетуге, басқаруды оңтайландыруға мүмкіндік берген. Соның нәтижесінде өнімнің 25% Ресейге экспорттап жатқан инновациялық жылжай өндіріс көлемін алдағы уақытта 8 гектарға ұлғайтуды қолға алған. Сіздер асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Айтпағымыз тәмәм. Дастархандарыңыздан, дәм көңілдеріңізден ән үзілмесін деген тілекпен мен сіздермен қоштасамын. Сау болыңыздар.